Бауында жүзде, қазір сауат ашу сабағы. Ең алдымен біз топқа бөлініп отырмайық па, менің қолымда үш түрлі қалпақ тұр. Сол қалпақтан келіп әркім қалаған бойынша тәртіптер де болады. Сол тәртіптердің түстері бойынша топқа бөлініп отырамыз. Кәне, жылдам-жылдам, бір тәрт. Қайсысына қарайсың? Сен қайсысың? Біреу бәрі, біреу бәрі. Тұрақтан қазақстан қайда баратынбыз білмейміз бе? Біреу, біреу мала ғой. Біреу ауылда. Бір бірден тәртіпті аламыз, жылдам-жылдам бір бірден. Бір бірден тәртіп. Ашпаймыз тәртіпті. Ой, алсайшы, бір тәртіпті аламыз. Бір тәртіпті аламыз, ұстап тұрамыз. Ашпаймыз. Ашпаймыз, оның сабап тұрамыз бұл жерге. Енді, қарайық балалар. Мынандай, сары тәртіпті кім алды? Матып қабанда қалды, кішкентай сары тәртіп қабанда. Жұтар, жұтар. Сары тәртіп қабанда, отыр қабанда, отыр. Отыр сары тәртіп қабанда. Сары тәртіп қабанда, отыр қабанда. Бар, отыр. Thank you.
Ендеше біз осы е дыбысы туралы әрдайым мағлұмат алу үшін қазір сиқырлы әрпі деген бір слайдымызға назар аударамыз. Е балалар, е дыбысынан келетін сөздер айта берші. Біздің неміз жұмыс істеп жатыр. Елік, тағы да екінші топта. Есік, үшінші топ. Етік, тағы да айтамыз. Етікші, елік, бесік, тағы да. Есек. Міне көп сөздерді дегенсіңдер, е балалар. Қазір ашылады. Еті. Қайдып ұстап.
Мысалы,
Ке-ле-ше. Дәне, бұға бір күрек бұғыда. Дәне, бірде. Ке-ле-ше. Дәне, есіңдей бірде. Неше бұғым бар? Неше бұғым бар? Үш бұғым бар екен. Еді бұсы сөйтің қай жерде кеп тұр әлі? Апай, ең. Қай жерде? Ортасында. Ортасында. Бір сөз айтамын. Керемет деген сөз айтасың, дұрыс па балалар? Көрейік, керемет деген сөз айтамын, бұл ауысқан ұқсай екен. Қараңдар, үш жерінде еліміз бар ма? Иә. Неше бұл бар әлі? Керемет, бөліп ішке ма? Тұрмайды қой, оң болдар әлі. Керемет деген сөзді бөліп берді. Қатты ақша балықтаймыз? Бағымыз қаны керемет бөлейік. Дұрыс, үш бұл бар екен. Ең тағы осыған ұсын сөз айталамыз ба? Тура осында үш дыбысы бар, е дыбысы бар. Айталамыз ба? Әдемі. Әдемі. Әдемі дегенде үш рет е бар ма? Е деген. Кенеше, кереме, мереке деген сөз айтып көрсін. Жерінде етіпіс бар ма? Тура осыған ұқсас, бір сөз бар. Мұның ұсын басқа дұрыспен айтылса, басқа сөз шыға, қал, ауыстырып көрінді. Мұның орында басқа сөз шыға, басқа әріп қойып көрінді. Басқа әріп, мұның орында бұ қойып көрінді. Бұ. Алайып көрінді. Димашқа береке деген сөз шықты. Сөз білмейдесіне білекесіне де балдар. Мереке. Үш жерінде е дыбысы бар. Е? Түсінікті ма қалды? Түсінікті. Олай болса келесі. Кішкене демалып алайық қазір. Сабақтың ортасына таяқтан қойдым. Не балдар? Кішкене түрегірек пе демалып алайық. Балалар кимына бірге қосып тұрамыз қазір. Балалар, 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 мәрме қайсы балалар, саспақтар, әй-әй, болай, болай, ойна. Балалар, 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 мәрме қайсы балалар, саспақтар, әй-әй, болай, болай, ойна. Бір адамын қабасқанымыз, аллақамыз, кішкене демалып отырып, кітапқа назар аударайық. Е әрпінің екінші бетін оқимыз біз. 70-ші бетті ашайық. Ең бірінші тапсырмадан мынандай кетті балалар. Қарамен жазылған мақалды оқыңдар, қане. Қарамен жазылған мақалды бәріміз оқиық. Қарамен жазылған мақал. Қарамен жазылған мақал. Сіз оқыңыз. Е әрпі қайда. Yeah.
Ер қанаты не деп тұр балдар? Мақал түсініп жүрсіңдер, есіңдер. Ер қанаты не деп тұр? Ер қанаты ап кетті. Оны білесіз? Себебі қырымды кездерде кісінің көлігі болатын ап. Ер ап деген бұрын адамдардың көлігі болатын. Әлі де адамдар оның көлігі ретінде пайдаланады. Ер неге қанат дейді? Қанат не үшін керек? Шу үшін. Ер алысқа жету үшін. Ат сонда не үшін керек болады екен бұрын заманда? Қазірде керек. Аяғдан ат не үшін керек адамдар? Жүру үшін көлік ретінде керек болады. Сондықтан ер қанаты ер қанаты ат деп аталады. Қазір мен сендерге осы ер дыбысына байланысты тапсырма беремін. Үш топқа мынандай үш қағаз таратамын. Ақындасып отыр. Кезек жасап көріп, оны көріп, оны жасап зейін. Уақытымыз
Ақылды деп жауап берді. Біз жауап берген сұрақтарға біз, жауаптарға біз сұрақ қойдық па балалар? Дұрыс сұрақ қойдық. Енді біз бүгін өткен әрпіміз қандай еді балалар? Е дыбысы болатын. Енді осы е дыбысын еске түсіретін бір ережеге назар аударайық. Қарай, қарай. Мен оқып беремін, сендер мұқият аяла тыңдап отырамыз. Е дыбысы қандай дыбыс? Бәрі ауызды дыбыс. Себебі ол қалай айтылады? Қарай, бәріміз дыбыстар көрейік. Жақсы оқыды, шыққанда, балалармен бірге сабақ оқып келді.
ол сабақты өте жақсы оқыды. Сонымен бүгін біз қандай әріппен таныстық? Е әріппен таныстық. Е қандай дыбыс болды? Дауысты дыбыс. Сонан кейін сөздің басында, аяғында келетін болды. Сонымен сабаққа бүгінгі сабағымыз ұнады ма балалар? Мына қалпаққа, егер ұнамаған болса сабағымыз, мына қалпаққа қаламсақтарды салып кетіңдер. Ұнаса мына қалпаққа, ұнамаса көп қалпаққа. Кім қайсысын таңдар екен? Жақсы балалар, кітабымызды жинайық барлығымыз. Барлығына сабақ ұнаған екен, ендеше бүгінгі сабағымыз осымен аяқталды. Gracias.